Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Тәуелсіздік күніне тарту, 30 күнге белгіленген 30 оңыстың алғашқысы, Талдықорғанда үкіметтік емес ұйымдардың облыстық форум өтті. Жылжымалы диагностикалық кешен керуенге шықты. Жуырда қолданысқа берілген 12 медкөлік Шалғайдағы тұрғындарға қызмет көрсете бастады. Көктұма халқының көп жылғы тілегі, Алакөл жағалауын нығайту жұмыстары жүріп жатыр. Пандемияның екінші толқыны көптеген белгілері бойынша өзгеше болмақ және ел экономикасы үшін күрделі кезеңде өтпек. Мемлекет басшысы коронавирус індетінің таралуына қарсы іс-қимыл шарасы жөніндегі кеңесте осылай деді. Президент алдында үкімет мүшелері, бірқатар орган басшысы, қала мен облыс әкімдері қазіргі ахуалды баяндады. Бұл аймақтар үшін екінші емес бірінші толқын. Шығыс Қазақстан, солтүстік Қазақстан, Павлодар, Ақмола, Қостанай облыстарында ахуалдың күрт төмендеуі осының айғағы деді Қасым-Жомарт Тоқаев. Бірақ көктемдегідей карантинді қатаңдататын болсақ, онда қылмыс көбейіп, жұмыссыздық саны артатын анық. Сондықтан пандемияның өршуіне жол бермей, алдын алу керек. Бірінші толқын кезінде отандық дәрігерлер тиісті тәжірибе жинап, дерттің негізгі белгілерін айқындап, онымен күресу жолдарын үйренді. Тәжвируспен күресіп жүрген дәрігерлердің үстеме қалуы жалғаса береді, дейді президент. Адамдар көп шоғырланатын жерлерде қауіпсіздікті қамтамасыз ету. Қазіргі таңда індеттің қайта өршуіне ірі кәсіп орындардағы мүшкіл ахуал себеп болып отыр. Мұндай жұмдарда дертке шалдыққандардың саны күрт өсіп барады. Кәсіпкерлердің санитарлық талаптарды орындамай, шектеу шараларын қайта бұзу жағдайлары жиелей түсті. Бұған жол беруге болмайды. Жұмыс орындарындағы қауіпсіздік үшін кәсіпорындардың басшылары мен меншік иелері жауап береді. Алматы облысында биылдыққа 3,5 миллион мемлекеттік қызмет көрсетілген. Оның 2,9 миллионы, яғни 84% электронды түрде. Азаматтар арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы арқылы 96 мың қызмет түрі ұсынылған. Бұл жөнінде үкімет отырысында премьер-министрге облыс әкімі Амандық Баталов баяндады. Селекторлық жиында мемлекеттік қызметтерді жетілдіру мен тауарларды таңбалау мен қадағалау мәселелері қаралды. Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызметтер тізілімінде 698 мемлекеттік қызмет түрі қарастырылған. Оның 85,5% онлайн режимде көрсетіледі. Осы жыл соңына дейін бұл көрсеткіш 90%-ға дейін жеткізіледі. Өңірде тізілімге сәйкес мемлекеттік қызметтің 170 түрі көрсетіледі. Оның сапасын жақсарту мақсатында 905 мың адам қамтылып, 1100 іс-шара өткізіліп, ақпараттық материалдар әзірленіп, электронды үкімет порталында бақта орналастырылған. Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігінің қорытындысы бойынша 2019 жылы мемлекеттік қызмет көрсету сапасының бағытына сәйкес 7 критерий бойынша облысымыз 78 балл жинап, екінші орынға ие болды. Биылда облыстағы көрсеткішті ұлғайту және көрсетілетін мемлекеттік қызметтерді көрсету сапасын жақсарлату үшін барлық шара қабылдануда, деді өңір басшысы. Жыл соңына дейін мемлекеттік қызметтердің 90% электрондық форматқа көшілетін болады. Бүгінгі күні 28 мемлекеттік қызмет электрондық форматқа көшіру аяқталуда. Оның ішінде өңірлік ақпараттық жүйе арқылы 16 мемлекеттік қызмет, олар бойынша Талдықорған, Текелі және Қапшағай қалаларында тексеру аяқталды. Жалпы мемлекеттік қызмет көрсету мәселелері облыс әкімдігінің тұрақты бақылауында, мемлекеттік қызмет көрсету сапасын жоғарту бойынша жұмыстар одан әрі жалғасатын болады. Қол жетімді медициналық қызмет. Облыста жаңадан қолданысқа берілген 12 жылжымалы диагностикалық кешен жұмыс істеп жатыр. Ең қажетті медициналық құрылғылармен жабдықталған көлік қазір облыстың әр ауданында қызмет көрсетуде. Бұл әсіресе Шалғай жатқан елді мекен тұрғындары үшін қолайлы болып отыр. Бұл диагностикалық медициналық кешен әр елді мекен халық санына байланысты 4 күннен 1 аптаға дейін аялдайды. Мұнда тұрғындар кабинеттерге сабылмай бірнеше медициналық қызмет ала алады.
Қазір тұрған жеріміз Бақтыбай ауылы. Бақтыбай ауылында 8 мың халық бар. Соған сәйкес біз бұл жерде 3-ші қарашадан 16-ші қараша, осы 17-ші қарашаға дейін болдық мысалы. Күніне 100-150 адам қабылдаймыз. Негізі, егер де кісі көп боп жатса, пандемия кезінде біз 400-500-ге дейін қабылдаймыз. Бұл кешен соңғы үлгідегі шетелдің заманауи құрылғыларымен жабдықталған. Тұрғындар бас аяғына дейін медициналық тексеруден өте алады. Олар үшін жүрекке арналған ЭКГ, рентген, ультрадыбыстық зерттеу, адам бойындағы оттегі мөлшерін анықтайтын құрылғылар орнатылған. Гинеколог және жалпы тәжірибелік дәрігер қызметтері де бар. Ең бастысы қан, зәр және әйелдердің гинекологиялық талдамалар нәтижесін көп күттірмей бірден шығарып береді. Биохимиялық анализ, жалпы қан анализ, жалпы зәр анализін анықтайтын, жалғыз гемоглобиннің өзін анықтайтын, сонымен қатар глюкоза, қанның құрамында қант мөлшері, соның бәрін анықтайтын аппараттардың барлығы бар. Медициналық қызметкерлердің барлығы талапқа сай, ережеге сай, бір ретті қолданатын қорғаныш киімдерінде жүреміз. Және де әр 3 сағат сайын ауыстырып отырамыз. Сонымен қатар маска, перчатка, осы бетперде барлығы 3 сағат сайын ауыстырылып отырады. Ескелді ауданындағы жылжымалы емхана жұмысын 3-ші қарашадан бастады. Таңғы сағат 8-ден 17:00-ге дейін халыққа қызмет көрсетті. Бүгінде мамандар 1000-нан аса адамды қабылдап үлгерген. Жергілікті тұрғындар уақытша аялдаған жылжымалы кешен арқасында әрі-бері шапқыламай, бір жерден қажетті медициналық тексеруден өтіп алғандарын айтады. Осы жерде гинекологтар айтты, маған осындай не жақсы, нелер тез көрсететін мамандықтар бар деді. Соны анализді алды, почкам тексерді, гинеколог келіп тексерді шоғымды. Өзім осы жақында ғана босандым. Сонымен бәрін тексеріп, бәрін көрсетіп берді, бәрін түсіндіріп берді, жақсы көрсетті. Кезек жоқ, 10-15 минутта тез көрсетіп берді. Температурамды өлшеді, давлениемді өлшеді. ЭКГ жасады, дем арада саусағымнан қан алды, УЗИ бар екен мұнда, тез қолма анализ берді. Бұның іші өте таза, жарық, білімді, білікті мамандар екен. Осында мен ризамын. Қазір облыста осындай 12 диагностикалық медициналық кешен жұмыс істеп тұр. Әрқайсының құны шамамен 50 миллион теңгеден асады. Заманауи жабдықталған жылжымалы емхана қарашаның басында өңірдегі әр ауданға қолданысқа берілді. Қазір олардың барлығы белгіленген аумақтарда халыққа қызмет көрсетіп жатыр. Мамандардың айтуынша, бұл ерекше кешен пандемия кезеңінде толық қуатта жұмыс істеп, қажетті көмек көрсете алады. Новый передвижной комплекс рассчитан. Бұл кешенде бір мезетте 5 адамды қабылдайды. Халық бір уақытта әртүрлі диагностикалық тексеруден өте береді. Мұнда мамандар қажет болса, ешқандай қиындықсыз 24 сағат қызмет көрсетеді. Ол үшін барлық жағдай жасалған. Кешен іші қыста жылы, жазда салқынды қадағалау функциялары бар. Айта кетейік, індеттің бірінші толқынында дәрігерлер кеңесін алуда біраз қиындықтар болған еді. Ал бұл кешен осының барлығын алдын алуға септеседі. Мадина Берікқызы, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Алакөлде маусымдық кезеңде уақытша тоқтаған құрылыс қайта жанданды. Қарашаның қара суығына қарамастан көл жағалауын бекіту жұмыстары жүріп жатыр. Көктұма тұрғындары көптен күткен себебі көл жылдан жылға жыр жиегін құлатып, баспаналарын су алу қаупі құттарын қашырған. Алакөл аймағында сайқан ебі желдері тұрақты. Сондықтан көлдегі толқынның екпіні де ерекше, биіктігі 5 метрге дейін көтеріледі. Жарға соғылады, нәтижесінде үгіледі, құлайды. Мәселен, Көктұмадағы бірнеше көше үгіліп жоғалған еді. Тіпті үгінді астында қалып көз жұмған бойжеткен оқиғасы да кезікті. Қазір алдын алу шаралары іске аса бастады. Жағалаулары бекітіліп жатыр. 13 шақырымнан аса аумаққа бөгеттер орнатылады. Талай жылдан бері көктұмалықтардың көңіл алаң. Жыл сайын айдынды көл ауылға қарай беттейді. Сондықтан олар жағалауларының бекітілгенін асыға күткен еді. Бөгеттер орнатылатын естігенде тұтас ауыл қуанды. Дегенмен дәл осы жағажай жұмысына қатысты өзіндік ұсыныстары да бар. 72-ден бастап өшеді, естілгенімізден бастап. Осы көше көн не болған, мұжақта магазиндер болған. 3-4 көше суға кетті. Енді осы 1-2 жылдан бері мына жар деген жақындап келеді. Балалары көлге жіберіп қорқамыз. Мына жар құлап жатыр. Басқа жерде біздің Алакөлді Көктұмаға бір жерде көмектессеңіздер. Жазда демалушылар келеді,
Соларын бәрі жағдайып, көктіманын ашады, нашардып, жарылып, шошып, түшпей кетіп қырытыныр да бар. Дәулетшен аға жағалауларды бекіту ғырлысының көктімадан басталғанын қалайды. Ал алда берген ақсақал көлдің шығыш жағындағы ахуалдың мәз еместігін айтады. Үйлер жардың жиегінде. Жар кетіне құлай береді. Астынан үңгіп су құлата береді. Толқын бұл. Күзде, көктемде қатталады. Мынау көлді. Ал енді бізге осы бір 3-4 шақырым жерді бекітіп берсе деген тілегіміз бар. Тұрғындар тілегі қабыл болғандай, жоспар бойынша көктумадағы көл жағасының 3 шақырым 400 метрі қоршалады. Құрылыс қос ауылда қатар жүргізіледі. Ал сәуірде басталып, уақытша тоқтаған құрылыстың себебін аудандық құрылыс бөлімінің басшысы былай түсіндірді. Жазда енді көптеген демалушылар келеді бізге, және де жеке кәсіпкерлер бар, жаңа кәсіпкерлік өкілдері. Соларға біз мейлімше кедергі келтірмей, жұмысты негізгі бөлігін осы жағажай демалыс уақыты біткеннен кейінге жоспарлаған болатын. Сол қазіргіне демалыс қалай аяқталды, сентябрьден бастап қарқынды жұмыстар атқарылып отыр. Енді келесі сезонға дейін бірталай жұмыстар атқарылу көзделіп отыр. Айта кетейік, жобаның жалпы құны 6 миллиардтан аса. Бүгінде 30% игерілуде. Ақши ауылының батыс бөлігіндегі 320 метрге тас төселіпті. Жағажайға топырақтар тасуылда базамыз құрулы. Өзіміздің пандусы дайын, ол тастардың бәрін іріктейді. Тастардың бәрін іріктегеннен кейін жағажайға тасимыз. Топырақ тасылғаннан кейін траншея қазып, свайларға қыламыз. Свайларға шпунттарды бекітеміз. Шпунт пластмас болған себебі ол ертен судан шірімейді. Жалпы жағалауларды бекіту үшін 60 мың шаршы метр геошпунт материалы қажет екен. Ағымдағы жылға қажетісі 10 мың шаршы метр. Тапсырысы беріліпті. Ал геошпунт қандай материал? Алакөлдің тұзы мен толқынына шыдас бере ме? Бұл геошпунт деген ұзақ мерзімге, яғни осындай тұзды, осындай толқынды, ұзақ мерзімде влагаға, ылғалға арналып, ойластырып табылған материал. Бұл геошпунт деген нәрсе, жаңа пластмас сияқты түйірді материал. Бұл ұзақ мерзімге тұрады, сондықтан арнайы жаңа чіріп кетпеу үшін, сондықтан сол материал таңдалған бұл жерде. Бұның бәрі жаңағындай сізге айтып өткендей, сертификациялық жаңағы қорытындылар бәрі экспертизадан тексеріп өткізген материал. Жобаның бас мердігері компания «Спецстрой» жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Құрылыстың аяқталуы келер жылдың сәуіріне жоспарланған. В настоящий момент из самих работ выполнено. Қазіргі уақытта жұмыстың 10% аяқталды. Негізінен қажетті материалды сатып алу жұмыстары жүргізілуде. Жалпы 13 шақырым 500 метр аумаққа бөгет қойылуы тиіс. Оның 10 шақырымы Ақши ауылындағы жағалау. Мынау жағалаудың болашақ нұсқасы. Құрылыс тек бөгет салумен шектелмейді. Осы бөлінген қаржыға жағалау абаттандырылады. Яғни демалушыларға арналған жаяу жүргіншілер жолы салынады. Меруерт Қыдырбайқызы, Абзал Нүсіп, Жетісу телеарнасы, Алакөл ауданынан. Қапшағай қаласында ішкі жолдарды жасау, аулаларды абаттандыру жұмыстары қызу жүріп жатыр. Яғни екі бірдей шағын ауданда 17 аула абаттанып, шығыс ықшам ауданда ұзындығы 3,5 шақырым көшеге асфальт төселді. Сонымен қатар көп қабатты үй тұрғындары үшін қосымша су құбыры да тартылып жатыр. Қараша жел 90 мен сол бір екі ай қыстың басы бір ерте біреуі жай демекші қылышын сүйретіп қыс келгенше қолғалған жұмысты соңына жеткізейік деген мердігерлерде тыным жоқ. Бұл қаладағы нөмірі бірінші және нөмірі екінші ықшам аудандағы 17 ауланың абаттандыру жұмысын қолғалған Асылтау жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Жоба құны 680 миллион теңге, жел 90-ның басында жұмыс соңына жетеді, мұнда атқарылған шаруа аз емес. Алдындағы тротуарларды салып, детский площадкаларды салып, сонан кейін келген қонақтардың машинасы тұратындай стоянкалар, парковкалар салып, есігінің алдында бәріне палисадник ограждениелерін қойып шықтық. Орындықтар жаңадан урна мусор салатын, кілем қағатын несіне шейін, кір жаятын жерлеріне шейін. Сонан кейін әңгімелесіп отыратын беседкалар. 17 дворының енді 97% жасалып тұр барлық дворларда. Осылайша қос шағын ауданда 51 көп қабатты тұрғын үйдің ауласы абаттанды. Жаңа салынған ойын алаңқайларында бала шаға ойнап мәз-мейрам, ал ата-аналардың да алғыстан өзге айтары жоқ. Еңбек бұның бәрі. Ненің көктемде басталды, міне күзде аяқталып жатыр. Жұмыстың аяғы қанағаттанарлық. Мынау
өздерің бала болған уақытта мынандай кабер болған жоқ. Міне шөберелерге кабер болып тұр. Осылар қараны басқа жерінде болса бармайды. Енді бұл жерге халыққа керек, өйткені мына үйлердің бәрі, микрорайондардың бәрі, ықшам ауданның бәрі құрылғандары 72-71 жылдары ғой. Сондықтан бәрі тозған, келешекте жаңағы 3-ші ықшам аудан бар, 4-ші, 5-ші бар. Ол енді 2-ші уже кезекте, олар келесі жылдан бастап олардың да жаңағы абаттандыру жұмыстары жалғасады. Ал қаланың шығыс ықшам ауданында асфальт төсеу жұмыстары қызу жүріп жатыр. Мұнда 13 көшеге ұзындығы 3,5 шақырым қара жол төселмек. Бұрын мүлде сапалы жол атымен болмапты. Жұмыспен қамту жол картасы аясында биыл 360 миллион теңге қаржы бөлініп, аясында 32 адам жұмысқа тартылған. Бұл шаруа да қараша айының аяғында соңына жетеді. Жалпы 10-13 көшенің 11 көшесіне бүгінгі күнде біз асфальт төсемесі 2 қабаттан тұрады. Соның бірінші қабатын 11 көшесінде төсеп біттік. Енді таза асфальт төсеуге дайын. Басқа 2 көшесі міне дайындау үстінде. Жаяу жүргіншілер жолымен жоба бойынша көрсетілген жұмыстар уақытылы жүргізіліп жатыр. Техникалық қадағалау және тапсырыс беру жағынан күнде бақылау үстінде. Қала бойынша 269 көп қабатты тұрғын үй бар, көбі 9 қабатқа дейін жетеді. Мұнда оң шешімін таппай келген бір мәселе жаз айларында 4-ші қабаттан жоғары ауыз судың қысымы баяулап қалады. Тіпті кейде тұрғындар төмен қабаттағы көршілерден су сұрауға мәжбүр. Биыл бұл мәселеде оң шешімін тапты. Бүгінде қомақты қаржы бөлініп, жетіген ауыз су құбырынан 7,5 шақырым қосымша желі тартылып жатыр. Бұған да жұмыспен қамту жол картасы сеп. Аясында 20 шақты адам жұмыспен қамтылды. Жоба желтоқсанның ортасында аяқталады. Сөйтіп енді көпқабатты үй тұрғындары таза судан мүлде тарықпайтын болады, дейді әкімдік өкілдері. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. 3 жылда 30 жоба облыста консалтинг орталығы ашылғалы бері әр жыл әлеуметтік маңызы бар 10 жоба іске асқан. Яғни үкіметтік емес ұйымдар жыл сайын әлеуметтік идеялар мен жобалар жәрмеңкесіне қатысып, үздік жобалар қолдау тапқан. Аясында мүмкіндігі шектеулі жандар да жұмысқа тартылды. Бұл туралы бүгін үкіметтік емес ұйымдардың облыстық форумында айтылды. Облыстық азаматтық альянс президенті Жанар Нұрмұханова жылды қорытындылап, биыл атқарылған жұмыстарды баяндады. Айтуынша, бүгінде аймақта 1000-нан аса үкіметтік емес ұйым тіркелген. Соның тек 375-і ғана белсенді жұмыс атқарып отыр. Сондықтан ұйымдастырушылар қоғамдық бірлестік жұмыстарын жандандырып, санын арттыруды көздейді. Айта кетейік, форум соңында жетісулық ең үздік үкіметтік емес ұйым жетекшілері марапатталды. Оларға облыстық ішкі саясат басқармасы тарапынан 200 мың теңгелік сертификат табысталды. Консалтинг орталығы үкіметтік емес ұйымның, Алматы облысының үкіметтік емес ұйымының дамуы үшін талай жұмыстар жасады. Оның біреуі жылдағыдай біз ең үздік жобалардың жәрмеңкесін өткіземіз. Ол жәрмеңкенің 10 жеңімпаздар табылады. Әрбір салада жұмыс істейтін үкіметтік емес ұйымдар. Мысалы, биылғы жылда бізде мүгедектер оңалту орталықтарын қолдау ашылуына қолдау бердік. Одан басқа әлеуметтік социальный предпринимательство дейміз ғой, сол саласында талай жобаларды іске асырдық. Жетісулық жастар назарына өңірде көшбасшы 2020 жастар сыйлығына өтініштер қабылданып жатыр. Облыс әкімі тағайындаған дәстүрлі жүлдеге 14 пен 29 жас аралығындағы кез келген жас қатыса алады. Ауыл шаруашылығының үздік жас маманы, үздік жас әскери қызметкер, үздік жас журналист, үздік жас отбасы, үздік жас ғалым сынды 20 номинация бойынша қатысушылар іріктеледі. Қазіргі уақытта менмін деген белсенді аймақ жастарынан 270 өтініш түсіпті. Олар өз жетістіктерін тізімдеп, байқау шарттарына сәйкес портфолио өткізіп жатыр. Белгілі бір мекеме басшыларынан ұсыныс хат әкеліп жатса, құба-құп, қазылар алқасы үміткерлердің өз саласында қол жеткізген нәтижелері кәсіби шеберлігі, білім-білігі, қарым-қабілетін таразыламақ. Аймақ жастарына үлгі-өнеге боларлық көшбасшы атына лайықтыларын анықтамақ. Құжат қабылдау мерзімі 20 қарашаға дейін ұласады, жеңімпаздарды марапаттау 27 қарашаға белгіленіп отыр. Бізде байланыс телефондары, сонымен қатар әлеуметтік желілер күнделікті жұмыс істеуде. Хабарласып, қандай құжаттар керек екенін барлығы сол жерде көрсетілген. Өзіміздің сондай жастарға беретін сыйлығымыз, оларға беретін бір мотивация. Сондықтан да біз
пандемиялық және карантиндік шараларға қарамастан, яғни өткізу жоспарлап отырмыз, бірақ та белгілі бір нормаларды сақтай отырып. Жетісулық волейболшы қыздар ел біріншілігінде кезекті жеңісіне қол жеткізді. Бұл жолы жерлестеріміз Алматы клубынан басым түсті. Осылайша талдықорғандықтар турнир кестесінде Өскеменнің Алтайынан кейінгі екінші орынға жайғасты. Жетісу волейбол клубын енді тоқтату мүмкін емес дейді сарапшылар. Өйткені жерлестеріміз спорттық бабында. Айтса айтқандай, алаңгерлері алматылық клубпен өткізген кездесуінде осал болған жоқ. Бас жаттықтырушы Бурхан Жанболат жетісудың негізгі ойыншыларын алаңға шығарды. Ольга Данченко, Надежда Кодоло, Яна Мендеса үштігі белсенділігімен көзге түсіп, жергілікті клубты алға жетеледі. Сонымен қатар либер ойыншылары Тамирис Ағымбаева мен Алия Садықова доп қабылдауда қателеспеді. Знаете, если расслабляться, на каждого соперника ничего не получится. Қарсыласты бағаламасаң, сәл босаңсып кетсең, жеңіске жетуің екіталай. Біз әр ойыннан сабақ шығарып, қателіктерді жойып отырамыз. Бұл жолы да қарсыластарымыздың аяқ алысын анықтап, зерттеп алғанбыз. Осы кездесуде қыздар нағыз командалық бірлікті көрсетті. Жетісу командасы бұл кездесуде аянып қалған жоқ. Жергілікті волейболшылар алматылық ұжымды айқын жеңді. Талдықорғандықтар қорғаныста сауатты өнер көрсетті. Қарсыластарының әр шабуылына тегеурінді тосқауыл қойып, алаңына доп жібермеді. Өздері өткір шабуылдар ұйымдастырып, ұпай саны бойынша үнемі алда болды. Осының нәтижесінде жерлестеріміз үш сетте де қонақтарды ұтып кетті. Біздің қыздар жетісу командасының шабуылына тосқауыл қойып үлгермеді. Бірқатар ойыншыны ауыстырып, ойын жүйесін өзгерттік. Әйтсе де ол нәтижесін бермеді. Талдықорғандықтардың екпініне дайын болмай шықтық. Дегенмен әлі жаттығамыз. Жетісу командасы ойын аяғына дейін ұпайдан шашу шығармауды көздеп отыр. Жерлестеріміздің басты мақсаты биыл да ел чемпион атану. Жарқын Нұрланұлы, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Даңқты спортшылар Алматы облысы өрендеріне шеберлік сабағын өткізді. Бұл игі шара өңірлік ішкі саясат басқармасының Open Air намыс жобасы аясында ұйымдастырылып отыр. Акцияға есімі елге танылған Қазақстан құрамасының атлеттері қатысты. Өскелең ұрпаққа жекпе-жектегі әдіс тәсілдерін көрсетті. Талғар ауданының жас спортшыларына білікті атлеттен білмегенін үйреніп, шеберлігін жетілдіруге тамаша мүмкіндік туды. Ережесіз жекпе-жектен әлемдік аренада атой салып жүрген Асылжан Бақытжанұлы олармен арнайы кездесті. Алдымен Асылжан спортқа қалай келгендігін баяндап, алғашқы жарысын айтты. Әрбір қарсыласқа қалай дайындалатындығын тілге тиек етіп, өткізген жекпе-жектеріне тоқталды. Балалар болса, түрлі сұрақтар қойып, белсенділік танытты. Содан кейін жаттығуға кезек келді. Асылжан Бақытжанұлы жарыс барысында туындаған түрлі жағдайларда қандай әдіс тәсілдер қолдану керектігін көрсетті. Бүгінгі мастер-класс өте жоғары деңгейде өтті. Аса промоушнның Асылжан Бақытжанұлы өзінің іс тәжірибесімен, өзінің өмір баянымен өте жақсы кездесу болды. Және де осындай жоғарыға Қазақстан туын жоғары көтеріп жүрген спортшылармен осындай кездесулер жиі-жиі болып тұрса дейміз. Өте жақсы болды. Ұйымдастырушылар, рахмет көп. Намыс жобасының басты мақсаты өскелең ұрпақ арасында саламатты өмір салтын қалыптастыру. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай іс-шаралар тәжірибелік тұрғыдан алғанда өте маңызды және пайдалы. Болашақта еліміздің өзге де танымал спортшыларының қатысуы мен шеберлік сабақтары өтеді. Бүгінгі өтіп отқан шарамыздың ерекшелігі бұл жаңағы жастардың арасындағы жастарға патриоттық тәрбие беру, жаңағы маргиналды және девиантты жастардың арасындағы құқық бұзушылықты алдын алу, және бос уақыттарын тиімді пайдалану, және де достық қарым-қатынасын нығайту. Кездесу соңында шеберлік сабағына қатысушылар сыйлықтар қолтаңбалары алып, Асылжан Бақытжанұлымен бірге естелік суретке түсті. Жарқын Нұрланұлы, Әділ Ақжеркенова, Ербол Атантелов, Жетісу телеарнасы. Ардақтағайын, бүгінге тізбектеген жаңалықтар осындай болды. Келер күн амандықта қауышайық. Сау болыңыздар.